Сондай-ақ Шымкент қаласының әкімі Мұрат Айтенов мегаполистегі инженерлік инфрақұрылым жүйелерін дамыту бойынша атқарылып жатқан жұмыстарды қадағалау мақсатында құрылысы жүріп жатқан 110 квадрат қоректендіру желісі бар 1М1 қосалқы станциясының жұмысымен де танысты. Қала әкіміне энергетика және коммуналдық шаруашылық басқармасының жауапты мамандары Асар-2, Достық шағынаудандары мен Қайнарбұлақ солтүстік саяжай тұрғын алаптардың инфрақұрылымын дамыту бойынша нақты атқарылған істермен алдағы жоспарларды баяндады. Мамандардың айтуынша 11 мың тұрғыны бар Асар-2 шағынауданын сапалы электр қуатымен қамту мақсатында жүргізілген құрылыс жұмыстары толығымен аяқталған. Алайда шағынауданда жаңадан салынып жатқан электр жүйелерінің қосылу көзі болып табылатын 1М1 қосалқы станциясының құрылысы 2021 жылдың 2-90-ында аяқталса, Асар-2 шағын ауданы сапалы электр қуатымен қамтылатын болады. Ал Достық шағын ауданының тұрғындарын сапалы ауыз сумен қамтамасыз ету мақсатында жүргізілген құрылыс жұмыстары да бүгінде толығымен аяқталған. Қазіргі таңда су есептегіш құралдарын орнату жұмыстары жүргізілуде. Абоненттеу жұмыстары наурыз айының соңында аяқталып, нәтижесінде шағын аудан үздіксіз сапалы ауыз сумен қамтылатын болады. Қалада инженерлік инфрақұрылым өзекті мәселе екенін айтқан қала әкімі жауапты сала басшыларына бұл бағыттағы жұмыстарды күн тәртібінен түсірмей қарауды тапсырды. Сонымен қатар қала әкімі коммуналдық шаруашылық жалпы құрылыс саласында мамандарды сырттан емес жергілікті кадрлармен жасақтау, жергілікті тұрғындарды осы салаға көптеп тарту керек екенін де айтты. Маржан Жорабай, Бақыт Байларов, жаңалықтар.